Міне осындай дана кітап түскен кезде, енді оған біреу қарсы шықса, оның жолы қандай болмақ? Олар таң қалды. Құрайыштың дөкейлері пайғамбар сасым оларға келіп, мен Алланың елшісімін, маған Құран түсірілді деген кезде, және ахирет бар екен деген сөздерді айтылды. Ең әуелі сөйленген нәрселер осы нәрселер. Алладан басқа құдай жоқ. Алла бәрімізді қайтадан тірілтеді. Шынымен де ахирет хақ. Және мен Алланың елшісімін. Және маған Құран уахи етілуде. Міне осы нәрсені қазір кім растайды, кім өтіріктейді. Сол кезде жаңағы мүшріктер, әсіресе олардың дөкейлері таң қалысты. Таңғалудың күмән араласқан түрі. Мүмкін емес деп таңғалу бар. Мүмкін емес деп таңғалды дөкейлер, қараңыз, халыққа. Мүмкін емес. Егер Алла жіберсе, онда періште жіберер еді ғой. Ең қиын нәрсе, қараңыз, жаңағы дөкей осылай сөйлеген кезде, ана 99.9% халық сол сөз керіп кететіні ең қиын осы нәрсе екен өмірде. Халық деген нәрсе еріп кете салатын нәрсе екен. Ең қиыны осы екен мұның. Ойланбастан. Өйткені ол халықтың да ішінде күнәлар бар. Қазір келісе қоятындай, оның қазір ана жаққа барғалы тұрған күнәсі бар. Әлі аяқтап бітпеген бір қылмысы бар. Әлі жаңағы тоқтамаған ғашығы бар. Соқтан олар да бүйтіп-бүйтіп қала салатын жағдай бар. Дөкейлер таң қалады. Мүмкін емес. Қалай түседі бұған? Бұл өтірікші. Қараңыздар. Пайғамбар саллаллаһу алейһи ва саллям атала рахымды, мейірімді Алла, мына күллі адасып кеткен халықты қараңғылықтан жарыққа шығару үшін сондай керемет адамды таңдап, сондай керемет кітабын түсіріп жіберген кезде, бір кезде жаңағы халық Алла тағала оларды тозақтан құтқарайын ба деп жоспарлап отқан. Мынау өтірік дейді. Сонда осы үшін сол адам сәби болды ма кеше, кішкентай болып анасының құрсағында іңгәліп жылап жатқан, сүт сұрап мойнын ұстай алмай жатқан бала өстіп Раббысына қарсы шығу үшін еркек болды ма? Сонда ата-ана да құймаған ғой оған кішкентай күнгі санасынан. Абай атамыз айтады ғой, ол анау ананың сүтімен сіңіп кеткен надандық. Осылай айтқан абай. Ананың сүтімен сіңіп кеткен, сүйекке өтіп кеткен надандықты ояту оңай емес дейді. Сонда өмір өте береді. Мысалы бір бала бір үйде өсіп атыр қазір, 18-ге келді, 19-ға келді. Ата ана құймаған, 11 жыл мектепте оқылады, құйылмаған. Енді одан кейін о балаға қалай ренжейсің? О бала 11 жыл бойы өзінің сыныбындағы оқушылары, қасындағы құрбылары нені құйды 11 жыл бойы, ол сонымен шығады. Тек Алла тағала рахымымен сақтап қалмаса зияннан. Бізге осындай қоғамда Алланың кеңшілігі мен рахымы өте зор. Атала өз соны айтып отыр. Егер де сендерге Алланың кеңшілігі мен рахымы болмаса дейді мына өмірде, «Ләттәбәғатумы шайтана илля қолейлі» азғантай ғана санды айтпағанда, міндетті түрде шайтанның жолына бәрлігін ілесіп кетер едіңдер деген. Сондықтан Аллах тағала біздерді сақтауымен ғана сақталып отырмыз.